Қой, Әділет, мусорларды төгіп келейік, иә? Мына мусорлар жиналып қапты ғой үйде, иә, төгіп келейік. Тамикош та бізбен бірге барам деп жылап қоймай қойды. А Жасминді көрейікші, не істеп жатыр? Жасмин мен Арыстанчук ұйықтайын деп жатыр ау деймін. Жасмин, біз ше, мусор төгіп келеміз, сен үйде отыра бересің ба? Ұйқың келіп тұр ма, не? Жаш, жаш, ұйықтап қалма, махма. Біз звондасақ, аш есікті, махма. Телевизор қосып қойып, мына бала да ұйқысы келіп жатыр. Давай, жаш, біз қазір келеміз, махма. Жүріңдер, шығайық. Жасмин есікті құлыптап алды. Ой, лифт істемей тұрған жаңадан бері, мына -1-де тұр екеуі де. Жүр, лестницамен түсе саламыз енді, амал жоқ. Мә, мен қолым қалай ұстайды екен мына коробкамен ше? Жүріңдер. А, сен соны ұстап жүресің ба, Тамикош? Иә. Мә, достар, түнгі сағат 1 болды, дала тас қараңғы, біз далаға шығып бара жатырық. Мә, ана балконның ана шеттері қар болып тұр ғой. Мына шетте бар. Түнгі 1 болса да, үш магазинде істеп тұр ғой. Әдіш, қарасай, даладағы үш магазин. Түш. Жүр, мына жерде қар бар екен. Қалың киім шықтыңдар ма әйтеуір? Ема, тайғанақ, достар, мен шлепкамен шыға салғам ғой. Ойбу, аяғымен түсіп қалмасын. Кәдімгі, жүріңдер, абайлап жүріңдер. Мына жер деген тайғанақ болып тұр, иә, қырау қатып қалған ғой. Сен, Әділет, біздің осы подъездбен түсіп көргенсің ба сен? Ана жақтар қап қараңғы, кәдімгідей қорқынышты ғой, білесің ба, Әділет? Иә, ана жақтан бір дыбыс шығып жатқан сияқты. Әділет, Тамикош қорқып кеткен ғой. Мен ғой, мен ғой, мен ғой. Жүре беріңдер, жүр, жүре беріңдер, жай жүріңдер. Әйтпесе кроссовкаларыңмен. Әділет, сен кроссовка киіп келгенсің ба, не, Кентаудан? Мә, қуасың ба? Аяғың қатып қалатын шығар, қуасың сен, иә? Жүр. Тамикош қолбағын дайындалып шығыпты ғой. Ойла, мына жақта свет жоқ па, не? Қап қараңғы болып тұр ғой че то. Соға, абайлап жүріңдер. Ой, неужели бірінші этажға жеттік? Неужели жеттік? Мә, дала мороз болып тұр ғой. Ой, мороз, мороз болып. Тез тез мусорымызды төгейік та. Дискотека болды. Ойбай, мынандай қыста біреу машинасын жуып жатыр ау деймін, музыка қойып қойыпты ғой. Өлә, қуады, иә. Жүріңдер, жүріңдер, біз тез тез мусорымызды төгейік та, сонымен үйге тез тез қайтпасақ ше, болмайды. Әйтпесе ана Жасмин ұйықтап қалса, үйге кіре алмай қаламыз. Артық кілт жоқ, үйге әкетіп қалған ғой. Тами, абайла. Тами, абайлап жүр. Тамикош качеляға отырамын дейді. Өлә, дала Кентауда ше? қақаған қыс болып тұр. Көп қар емес. Қойшы, Кентауда бұндай көп қар емес па? Кроссовка. Мороз болып тұр ғой бізде. Мә, мынандай морозда Тамикошта тауыпсың, Тамикош, ойнайтын кезде. Мұздар ұнай ма? Саған ұнай ма мұздай? Маған жаз ұнайды. Маған да жаз, көктем ұнайды. Мә, достар, сен сіздерге Қар. сіздерге қандай мезгіл ұнайды? Маған лично, өзіме көктем мен жаз ұнайды. Маған қар. Зор ғой. Тамикошқа қар, қыс ұнайды екен. Жаурап жүрген ұнай ма, не, Тамикош, саған? О, мен қолым қатып қалды даже. Сен қолбақ киіп алғансың ғой рахаттанып. Қой, жүріңдер, е. Жасмин ұйықтап қалмасын, тез тез барып қайтайық. Тағы далада қалып кетпейік. Өлә, масқара, мынандай морозда далада қалып кетсек, тындық. Жүріңдер, жүр. Еще мен шлепкамен шыға салғам, как всегда. Тез тез барам да келем деп ойлағам ғой. Жүріңдер, тез тез мусорымызды төгейік та. Бля, дала кәдімгідей суық, бір тірі жан жоқ қой далада. Бұндай кезде скамейкада да ешкімдер отырмайтын шығар. Пісте шағып отыр дейді да біреу. Ой, достар, біз, короче, мына ненің ішімен, поляның ішімен кетіп бара жатырмық. Тайғанақ жоқ. Поляның ішімен бара жатырмық, короче, біз мусорға. Тамикош мәз ғой. Не ол, Тами? Это поле де. Ше, ана жаз шеттерге шығған ғой. Иә. Иә, мә, достар, біз, кстати, жақында Шетелге ұшайын деп жатыр. Иә. Әділеттің алғашқы шетелі, достар. Қай елге ұшамыз, комментке жаза кетіңіздер. Иә, Тамикош барады, Жасмин барады, Арыстанчок барады, Нурик барады, иә, бәріміз барамыз, иә, бірге. Сол қақа баратынымызды комментке жаза кетіңіздер. Ема, мұзғон аяқ қалай өттіңдер? Мұзғон аяқ. Ойла, лабиринтпен келе жатырмық қой біз. Түннің жарымындағы лабиринтпен мына машинаны сызып кетпейін. Ема, достар, мұзын аяқта тайғанап құлап жатпайық. Давай, давай. Мә, достар, біз мусорымызды төктік. Енді тез-тез үйге қайтпасақ, ойла, аяқ қолымыз қатып қалды. Мына қарасаңыздаршы, қолымыз қып-қызыл қан. Әділет те кроссовкамен шыға сапты. Тез-тез үйге қайтпасақ, ана қыз ұйықтап қалмасын, иә, Әділет, иә? Магазинге барайық. Мә, Тамикош еще магазинге соғайықшы дейді. Жүріңдер енді магазинге соға салайық, иә? Магазинге соғып, анау мынау толтырып заттарымызды алайық та, сонымен үйге тез-тез тез-тез қайтпасақ, ана қыз ұйықтап қалмасын. Тамикош қар жақсы бір Тами, бірақ жеме мақма қарды. Достар, сіздер де жемеңіздер. Жүр. Иә, жүріңдер. Пластилин. Пластилин деп ойнап жатыр ғой. Ей, ол пластилин емес қой, Тамикош. Жүр, магазинге кірейік анақта. Ал, достар, біз магазиннен шығып келе жатырмыз. Міне, көп заттар алдық. Тез тез алып, енді қазір үйімізге тез тез қайтпасақ, ана қыз ұйықтап қалуы мүмкін, иә? Дала деген, иә, дала деген суық болып тұр. Үйге тез тез жетіп алмасақ, ана қыз ұйықтап қалмасын, бізде кілт жоқ қазір. Далада қалып кетпейік, масқара болып. Әділет, сен шапкаң... Өлә, масқара, шапкаңды кисей. Өлә, үсіп қаласың. Әке, бір пакет ұстайын да, Әділет. Әке. Бір пакет ұстайын. Міне, толтырып заттар ағамыз ғой жаңа біз. Мына Тамикош өзінің заттарын ұстап әлек. Қой, тез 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 жүрейік, е. Жүріңдер тез тез. Тез тез бармасақ, мен аяғым қатып қалды, аяғымда шлепка ғой, әшейін бір носкимен шыға салғам ғой мен. Мә, тез тез үй жаққа барайық. Әлі ана қыз ұйықтап қалмасын деп тілеңдер, Әділет, тіле сөйтіп. Ұйықтап қалса масқара болып қаламыз. Давай, Әділет, звонда. Өлә, Тамикош мына жерде отырып жайғасайын деп жатыр ғой. Мә, менде қолым қатып қалды, қолым да ауырып кетті мына жерге. Заттарын қоя тұрмасам. Өлә. Яғылды ашпай жатыр ма? Мә, мен айтқандай болды. Далада қалып кетейін деп тұр қой, өлә. Өлә, чё-то ашпай жатыр. Ойбу, көршілерге де звондайын десе, көршілердің бәрі ұйықтап қалған. Не істейміз енді, Әділет? Ұят болады ғой еще бәрі. Көршілердің бәрі тас қараңғы болып ұйықтап жатыр. Өлә. Мынаның бәрін жейміз ба, не істейміз? Машина да жоқ, папа айдап кетіп қалған. Ойбу, мен қатып қалдым, Тамикош. Мен қатып қалдым, достар. Далада жүргенімізге қанша уақыт болды уже. Кәне, тағы да звондасай, тағы звондай бер, звондай бер. Мә, көршілердің бәрі ұйықтап жатыр. Ойла, ешкім алмай жатыр. Ема, не істейміз, е? Алмай жатыр ма? Әділет 100 рет звондап жатыр, алмай жатыр. Ема. Анау бір төбеде біреудің квартирасы жанып тұр екен, соған звондап көрейік, е? Ема, достар, бізге көршіміз ашты ғой. Ема, кешірім сұрап әрең дегенде аштыртып алдық, ә? Кешіріңізші, кешіріңізші, біз далада қалып кеткен едік дедік қой. Мына лифтте -1-ден әрең қимылдап тұр екен, иә? Лифт істеп тұр ма деп сұрадық қой жаңа. Иә, біреу істеп тұр деді, мынау істемей қапты сол күйі. Бірақ бұда свет жоқ. Бұда свет жоқ. Мә, қап қараңғы болып қалмасын. Қорықпасай, Әділет, қорықпасай. Қатып қалдыңдар ма? Мен қатып қалдым өз басым. Қаттың ба, Әділет? Мә, қазір Жасмин не істеп жатыр екен? Есік тақылдап тақылдап тұрғызып алу керек, иә? Лифтте ұйықтап қалмайық тағы масқарадай болып, иә, далада. Ұйықтап қалып. Жүр, далада қап кете жаздадық қой масқара болып. Әділет, жүр, есік тоқылдат. Өлі, ашатын түрі жоқ қой мына қыздың. Өлі. Болды, далада қалдық енді. Болды, енді өсерде ұйықтаймыз. Ана жақта одеялдарымыз бар тұғын, сол, солар жамылып ұйықтай бер енді. Болды, ой, далада қалдық, болды.